Атыраулықтарға қаладағы алаң мен скверлерде және саябақта үш адамнан артық жиналуға қайтадан тыйым салынды. Мерекелік кештер мен ойын-сауық өткізетін іс-шараларды да ұйымдастыруға болмайды. Мәдени орталықтардың кинотеатр мен театрлардың жұмысына рұқсат жоқ. Тұрғындар көп шоғырланған және қоғамдық көлік ішінде медициналық бетперде кию міндетті. Мамандар 65 жастан асқандарға азық-түлік пен дәрі-дәрмектен бөлек аса қажеттілік туындамаса тысқа шықпауға кеңес береді. Бұл туралы қалалық бас санитариялық дәрігердің жаңа шыққан қаулысында жазылған. Эпиджағдайды сақтық шаралардың қатаң сақталуын өңірдегі мобильді топ өкілдері бақылайды. Қазір Атырау облысы сарай мақта тұр. Соңғы тәулікте 89 адам індет жұқтырған. Қауіпті дертке шалдыққандардың 27-сі Атырау қаласынан, 57-сі теңіз кенішінен, сондай-ақ бір адам Исатай ауданынан, төртеуі Шлойда тіркелді. Олардың бәрі қазір дәрігер бақылауында. Жағымды жаңалықта бар. Қауіпті індеттен соңғы тәулікте 121 адам емделіп шықты.